24 кезет ел арнасында толық мәлімет бағдарламасы армысыздар. Бүгін біз Франция астанасы туралы әңгіме қозғауды жөн көрдік. Илья Эренбургтың айтқаны есіңізде ме? Парижді көру және жан тәсілім ету. Осы қаланы ойлағанда алдымен есімізге не түседі? Әрине Эйфель мұнарасы. Эйфель мұнарасы әлемдегі ең танымал сәулет құрылысы, Франциядағы халық бір саябырсымайтын және сюретке көп түсірілетін нысан. Бірақ оның тұрғызылмай қалуы да мүмкін болғанын екінің бірі біле бермейді. Нысан салынған жылы француз қоғамы оны ең пайдасыз және көріксіз құрылыс деп таныған еді. Француз инженері Александр Густав Эйфель алғаш рет 1887 жылы мұнара салу туралы бастама көтергенде қатты сынға ұшыраған еді. Тіпті сол кездегі көптеген танымал мәдениет қайраткері алдағы жылдары біз алыстан мен мұндалап тұратын се тамшысы іспеттес темір бағаналар мен бұрамаға қарауға мәжбүр боламыз деп петицияда жазған. Бір қызығы Эйфель мұнарасына қаны қастардың бірі жазушы Гиде Мопассан болды. Ол мұнараның мейрамханасында жиі түстенді. Өйткені Париждегі осы жерден ғана ұсқынсыз құрылыс көзге түспейтін. Француз төңкерісінің 100 жылдығы мен жеңімпаз темір ханым туралы бүгін толық мәлімет бағдарламасында баяндаймыз. Үстімізде жылы француз сәулетінің басты ескерткішіне 125 жыл толады. Эйфель мұнарасы салтанатты түрде 1889 жылы наурыздың 31-де ашылған. Бастапқыда Эйфель уақытша жоба ретінде қарастырылған. Мұнара Бастилияның бағындырылғанына 100 жыл толуына орай ұйымдастырылған бүкіл әлемдік Париж көрмесіне қақпа қызметін атқарған. 20 жылдан кейін 1909 жылы сүріліп тасталуы тиіс мұнараның оның шарбасына орнатылған радио антенналар құтқарып қалды. Радионы тарату дәуірі басталды. Дүниежүзілік көрме сәулетінің келбетін айқындауы тиіс жалпы француздық архитектуралық және инженерлік байқау 1886 жылдың 1 мамырында басталды. Комиссияның қарауына әртүрлі әдеттегіден тыс идеялар ұсынылған. Мысалы, олардың арасында француз төңкерісін еске түсіруі тиіс алып гильотина немесе алпамсадай тас мұнара болған. Эйфель мұнарасы сәулет өнерінің жауһары ғана емес, ол 1000 футтық символикалық межені, яғни 305 метрлік биіктікті бағындырған әлемдегі 1 құрылыс конструкциясы. Темір ханым 40 жыл бойы әлемдегі 1 биік құрылым саналып келді. Қазір бұл атаққа Дубайдағы Бурж Халиф көк тіреген үйі ие. Бас-аяғы 18 мыңнан астам металл бөлшек Париж қаласының маңында орналасқан Левалуа Перьедегі Эйфель зауытында дайындалған. Оларды құрастыруға 2,5 миллион тойтарма шеге пайдаланылған. Ал құрылыс алаңында 150-ден 300-ге дейін жұмысшы істеді. Мұнараның темір конструкциясының салмағы 7300 тонна, жалпы салмағы 10100 тонна. Екінші дүниежүзілік соғыс қарсаңында 1940 жылы Гитлер Парижге кірмес бұрын француздар лифтті қасақана істен шығарды. Соғыстың кесірінен оны жөндеу мүмкін емес еді. Неміс жауынгерлері өз туын тігу үшін мұнара басына шыға алмады. Гитлер Францияны жаулады, бірақ Эйфель мұнарасын бағындыра алмады деген сөз осыдан қалған. Нысанның құрылысы жүріп жатқанда мұнараның үш арбасына Густав Эйфельге пәтер жасалды. Ол сонда уақыт өткізгенде 100-деген метр биіктіктен күннің батып бара жатқанын тамашалағанды ұнатқан. Бұл пәтердің интерьері осы күнгеден өзгертілмеген, онда жатын бөлме мен кабинет бар. Басты қиындық сол кездегі ең биік құрылысты тұрғызып болғаннан кейін ұмытылуы тиіс еді, бірақ олай болмады. Қазір мұнараны ұстап тұру үшін дәнекерлеуші мен сантехниктерден бастап, аспаздар мен күзетшілерге дейін 500-ден астам адам қызмет етуде. Күзетшілердің міндеті келушілердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету, бірақ бұл қызмет басқа құрылымдардың жұмысын қиындатуда. Мысалы, мұнараның басында орналасқан мейрамханаларға жеткізілетін азық-түлік қатаң тексеруден өтеді. Әрбір тамақтан ланкестердің жарылғыш қондырғысының бар жоғы жіті бақыланады. Сонымен қатар мұнарада 30 суретшіден жасақталған команда жұмыс істейді. Эйфель мұнарасы өзінің тартымдылығын жоғалтпас үшін олар құрылысты ішінара бояп отырады. Мұнарада орнатылған 360 прожектордың шамын ауыстыру үшін альпинизмнің қырыстарын арнай оқып үйренген электрші мамандар жұмысқа кіріседі. Эйфель мұнарасы темір ханым ондаған фильм мен кітаптың кейіпкеріне айналды. Ол жайлы ғаламшардағы миллиардтаған адам біледі. Мейлі Париж тұрғындары оны аса ұнатпауы мүмкін, бірақ бұл ескерткіш Франция тарихы мен мәдениетінің ескерткіші. Назар аударғандарыңыз толық мәлімет бағдарламасы әдемілік әлемді сақтайтынын ұмытпаңыздар. Эфирде қайта жүздескенше.